Енді жаңа осы тағы ислам әлеміндегі қозғалған мәселенің бірі руиятулла. Қазіргі тақырып жәннатта пенделердің Аллаһты көруі. Мұсылман Алла бәрімізге нәсіп етсін. Одан ұлық нығмет жоқ. Жәннат мақлұқ. Жәннат нығмет. Бірақ ол мақлұқ нығмет. Жәннат жаратылған нәрсе. Жаратылған нәрсенің шегі болады. Жаратылған нәрсе аяқталады. Сондықтан да Алла Тағала жәннаттағы ең үлкен нығметті істеді. Жаратылмаған еш нәрсеге ұқсамайтын Алла Тағаланы көру. Сонтана ол мысал айтады. Алла жәннатта дидарын көрсетуді нәсіп етсін. Олғият зубилла ол жер дидар ғой. Аллаһты көруді нәсіп етсін деп дұға қылып. Айтады: "Ва руйяту хаққун." Имам Тахауи рахимахулла айтады: "Ва руйяту хаққун ли ахли жаннати." Жәннат иелерінің Аллаһты көруі хақ. Бірақ бұл көріну биғайри ихататин уа ля кайфиятин. Еш кескін кейіпсіз, қамтусыз болады. Ал енді бұны айтып атқан себебі Мұтазила не деді? Жәннатта Аллаһ көрінбейді деді. Оған олардың бұл нәрсеге апарулары ақылдар себеп болды. Өйткені айтты, егер деді біз жәннатта Аллаһты көретін болсақ, көздің алды бар, арты бар, жаны бар, үсті бар. Демек бір тарапқа енгізіп қоямыз. Алла Тағала тарапқа орынға мұқтаж емес. Демек адам бұл көзбен жәннатта Аллаһты көре алмайды деп олар тұжырымдамаға келді. Бірақ әхлі сүнна уәл жамаға мас кегендіктен біз ақылды тоқтатамыз. Құранда аят келді ме? Ақыл тоқтау керек. Сондықтан не дер? Ал ол жағында болатын нәрсе биғайра иқатат. Біз Аллаһты қамтып түсіне алмаймыз. Оля кайфиетін оған кейіп бере алмаймыз. Осындай, осындай цвет түр. Сондықтан бұлар не деді? Жәннатта Алла Тағала бұларға төбесінен көрінеді дейді. Бұлар дүниеде Алла Тағалаға тарап бекітіп қоймай, жәннатта да Алла Тағалаға тарап бекітеді. Егер дейді Алла Тағала бұларға жәннаттағы мұсылмандарға, момындарға, жәннат иелеріне Алла Тағала төбесінен көрінбесе, зақма дейді, пробка болып қалады дейді, артындағылар көрмей қалады дейді. Ол жаңағыдай мына мысалы, мен жерде мен бір жерде көрсетсем, жаңа анау арттағы отырған адам көрмей қалуы мүмкін де алдындағы адамдарға байланысты. Сөйтіп көрмей қалуы мүмкін. Сондықтан төбесінен көрсетсең, бәрі бірден көреді дейді. Оған жаңағы пайғамбарымыз саусын хадисін келтіреді. Қарасаң пайғамбар сахабалар айтты ғой, біз Раббымызды қалай көреміз деген жоқ. Әл нара деді. Біз көреміз бе Раббымызды? Кайфа нара деген жоқ. Раббымызды көреміз бе деді. Сендер айтты 14 күндегі Бадр дейді, 14 күндегі айды көргендей көресіңдер деді. Ондағы мағынасы не? Әл удух дейді. Анық сендерді ешкім бөгет боламайды дейді. Сонда бұлар айтты, пайғамбарымыз салса өте сондай ұқсас тәшбих жасады дейді бұл жерде дейді. Ол деген сөз жаңа біз айды көрген кезде дейді, қайда қараймыз дейді. Ай біздің қай жағымызда дейді? Жоғарғы жағымызда. Демек қияметте Аллаһтың көрінуі де солай дейді. Былайша айтқан кезде жаратылысты жаратылмаған Аллаға қияс қылады. Бұны қияс батыл дейді. Жаңағы шайтанның лағынеттің айтқаны, сен оны топырақтан жараттың, мен оттан жараттың дейді да. Мен оны шәжде қылмаймын дейді. Сонда дейді шайтан дейді, ол оттың топырақтан қадыры төмен екенін түсінбеген. Оны қияс батыл дейді. Бұл жөнінде кама натақа бихи китабы Раббина хайсу қала. Оны Алла Тағала былай деп айтты Құранда. Сондықтан біз бекітеміз. Бірақ ал қалай оны біз не дейміз? Еш кейіпсіз, қамтусыз. Біз Аллаһты қамтып түсіне алмаймыз. Уджуху яума идин надира иля раббиха назира. Ол күндері жүздер жарқылдайды дейді. Раббысына қарап дейді. Ол шексіз қуаныш. Ва тафсируху. Енді осыған ұқсаған муташаби аяттардың тәпсірі дейді. Алама арадаһуллаһу тағала ва ғалимаһу. Бұл әхлі сүнна уәл жамаға. Салафы болсын, халафы болсын, біздердің ұстанатын бағымыз бірінші тафуид. Сізге айтады, сондықтан Суфиян ибн Ғияйна не деді? Муташаби аяттардың тәпсірі қираатуху деген. Манаху ва тафсируху тилаватуху деген.
Мысалы айтты, бауырым, Ар-Рахман ғалал ғарш истауының аяттың мағанасы не десе, Ар-Рахман ғалал ғарш истауы, Ядуллаха фауқа айдихимнің тапсыры не? Ядуллаха фауқа айдихим. Мені тафуит деген. Сонтан муташаби аяттардың тапсыры, оның оқылуы дейді. Сізден біреу муташаби аятты сұрап келсе, аға, ақсақал, Ар-Рахман ғалал ғарш истауыны қалай түсінесіз десе, Ар-Рахман ғалал ғарш истауы деп түсінемдіңіз. Құранда Аллах тағала айтып тұр ғой. Солай. Құранда Аллах тағала айтып тұр. Ар-Рахман ғалал ғарш. Жоқ, олай деп айта алмайсыз саған. Аға, сіз осы уағыздар түсіріп жүрсіз. Ядуллаху фауқайдихим мағынасын не десе, ашыңыз да, ядуллаху фауқайдихим. Ол жерде мағына бар. Алла бір нәрсені мақсат қылды, сол. Сондан айтты, бұндай аяттардың мағын тафсируху, алама арадахулы, Алла нені қалап тұрса, оғалым нені біліп тұрған болса сол. Сондан имам Шафиғи радиаллаху анху бір жерде не деді, өте жақсы нәрсе айтқан. Аманту бимаджа анилла, аля мурадилла. Аманту бимаджа ан расулилла, аля мурады расулилла. Мен Аллахтан не келген болса, Аллах оны не мақсат қылып тұрған болса, мен соған сендім деді. Пайғамбардан келген нәрсеге пайғамбар нені мақсат етті? Мысалы алатын пайғамбар айтты, Алла тағала қадамын қояды деді. Нені мақсат қылды? Сол мақсатқа иман келтірдік. Бұл сәләф солих имамдарымыздың тафуиті. Ал енді мағынасы не? Оны араб тілі шеңберінде алдыңғы имамдарымыздың, ұлы имамдарымыздың сөзімен астарлап түсіндірсек болады. Жалпы қоғамға түсінікті болу үшін. Сол сияқты уа куллу мәжа фи залика. Осыған ұқсаған, муташабиқтар қатысқан. Минал хадисі сахих, пайғамбардан сахих хадистермен келген. Ан расулилла ва ан асхабихи ридуаналлаху алейхим ажмаин фа хуа кама қала. Пайғамбардан келді ме, пайғамбар нені мақсат қылды, ол сол. Сахабадан келді ме, сахабан сол. Сондан Абу Бакр Сиддиқ радиаллаху анхудан келді деген мынадай сөз бар, риуаят. Аллахты толық түсіне алмауыңды мойындауыңның өзі оны толық танығаның дейді. Біз Аллахты қамти алмаймыз. Сол қамти алмағанымыз дегеніңді түсінуінің өзі оны толық танығаның дейді. Өйткені Аллахтың қақиқатына ешкім жетпейді. Ол Аллахтың қақиқатты бұлай тұрсын, жаратылған рухтың біз қақиқатын білмейміз. Мысалы, рухыңыз қайда десем мен сізге? Рухыңыз қайда? Рух қайда деп сұралмайды, білмейсің сен. Сол сияқты Алла тағала қайда деп сұралмайды. Бір жоғалып тұрсың ба әлде? Әлде Алланың барлығына күмән келтіре ме? Бір ағамыз айтады, бір уағыз насихатта. Уағыз насихатта біреу тұрып айтады деп жаңа. Құдай қайда деп. Сөйтсе, не сен қой жоғалып тұрсың ба? Сиыр жоғалып тұрсың ба, қайда деп сұрайтындай. Бір жерден көргенде сол жерден көрдім деп айтатындай. Сұрақтың өзі қате. Мысалы, мен айтсам, мына стақан білуші ме, әлде мына стақан білуші ме десем, мен сұрағым дұрыс қойылды ма? Ал егер мен айтатын болсам, бұл ағамыз көбірек біле ме, бұл ағамыз көбірек біле ме десем, мен сұрағым орынды, лайықты орынға қойылды. Сондықтан сұрақтың өзінде, мысалы, Алла қайда десе, Алла бар, орынсыз жауап солу.